Биыл Қазақстанда 505 елді мекенді су басуы мүмкін. Көктемгі тасқын кезінде бірқатар өңірде қауіп жоғары. Төтенше жағдайлар комитеті 10 облысты қауіпті аймақтар қатарына жатқызып отыр. Атап айтсақ, олар Алматы, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан, Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды, Қызылорда, Қостанай, Павлодар және Солтүстік Қазақстан өңірлері. Соңғы күндері тасқын қаупі күшейді. Синоптиктер Батыс Қазақстанда өзендердегі су деңгейі көтерілуі мүмкін деп болжап отыр. Облыс орталығының өзінде 32 аумақты су шайып кету ықтимал. Ал Қарағанды облысында қардың орташа қалыңдығы 19-20 сантиметр, ағысы қатты ең үлкен екі өзен Нұра және Шерубай Нұрада судың қоры өлшенді. Соның негізінде Нұраның кей аумағында ылғалдылық мөлшері белгіленген межеден 55%-ға жоғары екені анықталды. Ал Шығыс Қазақстанда синоптиктардың болжамынша наурыз, сәуір айларында ылғал көп түсет, сондықтан тасқынға қатысты жағдайды дөп басып болжау қиын деп отыр мамандар.